Бүгін енді баскасын тігеміз. Өткен сабақта шнурын тігіп алдық. Енді киімімізді теріс аударамыз. Қашымен көрсеткен жерлердің барлығын тігіп шығамыз. Мына жерде аударуға қалдырамыз деп тастап кетіппін. Оны қалдырмай тіге бересіздер. Себебі қолынан аудара саламыз. Енді артық бұрыштарын алып тастаймыз. Және де расичка беріп шығамыз. Доғал жерлеріне расичка беріп шығамыз. Киімді жеңінен аударатын болғандықтан, және басқаға берген нені жауып тігіп тастаймыз. Ол бізге керек жоқ. Енді үтіктегенде астар бөлікті ішіне кіргізіп тұрып үтіктейміз. Сыртына көрініп қалмау керек. Алдыңғы сабақтарда 0,1 тігізіп берген сияқты солай жүргізіп шықсаңыздар болады. Осымен бұйымыз почти дайын. Енді жеңін тігеміз.